Қайырлы күн, 2023-ка топ студенттері. Электрмен жабдықтарды техникалық күту және пайдалану пәнінен бүгін өтетін тақырыбымыз ескерту плакаттары. Осыған дейін біз бірнеше тақырыптарды өткен болатынбыз. Енді кезегі қауіпсіздікке келіп жетті. Аталған сабақтан оқитын екі негізгі сұрақ бар. Біреуі ескерту плакаттарының классификациясы болса, екіншісі ескерту белгілері мен көрсету плакаттары және нұсқау плакаттардың сипаттамалары мен қолданысы. Жаңа тақырыпты бастамас бұрын алдыңғы сабақта өткен жөндеу түрлері тақырыбындағы барлық тапсырмаларды Google Classroom қосымшасына салыңыздар. Ескерту плакаттарының тағайындалуы, ол ең бастысы қорғаныс, адам өмірін қорғау және жан-жануарларды қорғау. Өздеріңіз көріп отырғандай, ескерту плакаттарының төрт түрі болады. Сақтандырушы плакаттар, тыйым салушы плакаттар, рұқсат етуші плакаттар және еске алушы плакаттар болып бөлінеді екен. Плакаттардың қайда ілінетінін күнделікті өмірде көріп жүрміз. Мысалы, ол қорғаныс қажет аймақтардың қапталдарында, маңдайшаларда, көрінетін жерлерінде орналасады. Енді әрбіріне тоқталатын болсақ, сақтандырушы плакаттарда тоқта кернеу, сынау өмірге қауіпті, шықпа өлтіреді деген сияқты сақтандырылатын сөздер жазылып көрсетіледі. Тыйым салушы плакаттар көбінесе жұмыс уақытында, күндізгі уақытта қойылады және қайтадан алынып тасталынады. Келесі рұқсат етуші плакат бұл жұмыс жасап жатқан персоналдың оқыс әрекеттерінен сақтау үшін қолданылады. Еске алушы немесе еске салушы плакаттардың да негізгі қызметі бұл жерлендіру жұмысын жасап жатқан персоналды сақтау мақсатында. Алдарыңыздағы конспектілеу материалын дәптерлеріңізге түртіп алуларыңыз қажет. Себебі алдағы қорытынды сабақта, тестілеуде және түрлі тапсырмаларда осы сұрақтар келеді. Сол себепті дәптерлеріңізде болатын болсын. Сіздерге пысықтау сұрақтары ретінде плакаттардың негізгі түрлерін көрсетіп, бірнеше пысықтау сұрақтары салынды. Осыларға дәптерге жауап береміз. Үй тапсырмасына келетін болсақ, берілген дәрісті оқу керек, сосын ескерту плакаттарына сөз жұмбақ жасау керек және сәйкестендіру тапсырмасы берілді. Сонымен бірге адамды тоқ соққан кездегі алғашқы көмек алгоритмін өткен сабақтардан дәптерлеріңізге жазасыз. Осы тапсырмаларды орындап болғаннан соң Google Classroom қосымшасына салыңыз. Кері байланыс сонда жасалады. Сәйкестендіруді қалай жасау керек екенін осы слайдта көрсеттім. Осы сәйкестендіруге берілген сөздерді қосып, тапсырманы орындаймыз. Мен сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Барлықтарыңызды үйде қалуға шақырамын.